Иә, ағайын, тағы да күтпеген жағдай орын алды. Мұса мен Агата арасындағы қазіргі достық ара қатынас ескі махаббат отын жаққан сияқты. Мұса мен Агатаның күнделікті кездесуі одан әрі романтикаға ұласты. Мұсаның өнердегі дуэті Ұлбосын ханым караокеде ерекше романтикалық кеш ұйымдастырды. Әрине, қонаққа Агатаны шақырды. Мұсаның көзі Агатада, Агата қызымыздың көзі, әрине, Мұсада. Қос жұптың махаббат сезімі әнмен жалғасты. Мұса Агатаға қарап тұрып ән айтты. Сезімім тамшы әйнекке ұрылады. Сыңар аққудың сыңсиды сынық әні. Сол әнді, жаным, өзіңдей кім ұғады? Сағындырған күнім, сені ойладым бүгін. Қайырылмастан рас па кеткенің, сағындырған күнім. Сені ойладым бүгін, сағым болған менің көктемім. Алмасып күнмен көгімде ай қалады. Деп әнмен ыстық сезімін жеткізді. Агата да кетәрі емес, ұялған кейіп танытып, рэп айтты. Иә, ағайын, не дейміз? Аружан мен Розаның қолдаушы апаларынан ұят болды-ау. Еске салайық. Қосылайық тарихында Мұса есімі Агатаға үміткер боп келген кезден басталады. Ескі жұптық ара қатынас, ескі сезім, ескі сәттер қайта жаңғыра ма? Мұсаның махаббаттан жанған көзі Агатаға деген махаббатын мойындай ала ма? Ол жағы әзірге белгісіз. Естеріңізге сала кетейік, жақында Мұса мен Агата түн ішінде бір-біріне су құйып, танымал жұптардың видеосын түсірген болатын. Мұсаның таңдауы кім болмақ? Жүрек қалауы Агата ма? Әлде ақыл қалауы Роза ма? Ол жағын, әрине, уақыт көрсетеді. Мұсаның дыз еткен жүрегі. Ай, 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 Мұса.